Жасары бақытлы елдің келешегі ұлы. Қарешілігіміз берген ымканиятлар болса, әрбір жастың мақсат һәм арзуларын дұрыс белгілеп алуына, режелестірген істерінде ұнамлы нәтижелерге ерісуіне ымканият бермекте. Көп оқыған һәм ізленген адам өтіп атырған әрбір күнінен ұтымлы пайдалану керекілігін жақсы түсінеді. Қазіргі рубрикамызда міне осындай талапшаң жастарымыздың біріменен танысамыз. Жаслар біздің ертеңгі үмітіміз, келешегіміз дауамшылары болуымен бірге, мемлекетіміз оларға үлкен сенімменен қарайды. Елімізде жасларды қолып қуатлауға болған ітібар жүда жоқары. Қайсы бір білім беру тарауын алып қарасақ та, жас әулет қамалы үшін кең ымканиятлар есігі ашылмақта. Әлбетте, осындай хүрмет ітібар һәм ғамқорлықларға жасларымызды мүнәсіп жуап қайтаруға, оқып, ізленіп, өздерін көрсетуге әрекет етіп атыр. Мұхаммед Әл-Хорезми атындағы Ташкент информациялық технологиялар университеті, Нүкіс филиалы компьютер инженерингі факультеті, 2-ші курс студенті Байрамбек Оралбаев қатар теңдестері арасында өзінің тіл алғышлығы, жәмиетлік жұмысларда белсенділігі, білім алуға деген айрықша қызығушылығы менен көзге түсіп кетірген жастардың бірі. Талапшаң заманласымыз түрлі таңдау һәм жарыстарда қатынасып, өзінің инновациялық жобалары бойынша жақсы нәтижелерге ерісіп келмекте. Сондай-ақ шет тілдерін жақсы өзлестірген заманласымыз бұл бағдарда өткерілетұғын ілімі конференцияларда да белсенділік көрсетіп, сертификатлар алуға мәссар болды. 2017 жылы 19-20 апрель күлдері болып өткен Ташкент қаласындағы Intellectual Generation әлеми конференциясына қатнасып, хамде сол күлдері Software Contest-қа қатнасып, 3-ші орынды алуға ие болдым. Бұл таңлауда біздер өзіміздің филиалымыз тарапынан ойынымызды шығарып, сол ойынымыз бенен орын алуға ие болдық. Ол ойынымыздың мақсаты Инглес тілін кішкене балаларға үйренуін аңсатластыру еді. Осы жылы август айында Британия елшіханасы тарапынан инглес тілі бойынша өткерілетін емтихан тапсырып, 6,5 балдық IELTS сертификатын алуға мәссар болдым. Айнан бүгін ақыллы қоңырау Arduino Uno темасы бойынша түрлі семинарлар һәм мастер-класслар алып баратын диплом менен сыйлықландым. Қазіргі күнде біздер ақыллы қоңырау проектін іздеп шықтық. Бұл проектінің ахимиеті ақында айтып өтсек, республикамызда бәрше оқу орынларында тәнефіске шығу қоңырауларын әубетші мұғалімдер тарапынан беріледі. Біз бұл жұмысты автоматластырып, енді сабаққа кіру һәм шығу қоңырауларын автоматластырылған халда берілетін қылдық. Бұл дегеніміз, нәубетсіз жиналыс болып қалған жағдайларда смартфон арқалы қоңырау беруге болады. Осы проектімізді C программаластыру тілінде һәм Arduino Uno платасикарында істеп шықтық. Бұл жерде қоңырау, смартфон, һәм де Foam істелінген құтыша көріп тұрсыз. Һәм осы құтыда басқару платасы орнатылған. Бұл проектті істеп шығу үшін бізде 3-4 ай кетті. Оның 2 айын ішінде біздер платаларының арасындағы жалғауларын, қайсысын қайтып жалғау керек екелерін мұғалімдер тарапынан үйретіп өтілді. Мұғалімдерді айтып өтсек, Кадыров Азиз һәм Шаудинбаев Нұрмұхаммед тарапынан жәрдем болды. Сынақ үшін енді бұл ақылы қоңырауды біздер өздеріміздің филиалымызға бір апта дауамында қойып, істейтұғынын тексеріп көреміз. Егер де бұл қоңырауымыз көлдегідей болып істеп тұрған болса, алдымызда басқа оқу орынларына орнату үшін ұсыныс етеміз. Менің алдымдағы мақсатым информацион технологиялар һәм коммуникация тарауында бірнеше проектілерді әмелге асыру һәм біз тараптан істеп шығарылған ақылды қоңырау республикамыздағы бәрше оқу орындарына енгізу. Жаслықта инсан үшін қолайлы ымканиятлар көп, әрбір уақыт ғанимет. Соның үшінде жаратылған мүмкіншіліктерден өз орнында дұрыс пайдалана алу инсанды мол табысларға баслайды. Алтынымсыз минет болса, бізді бақытқа жеткереді. Бізде өз нәубетінде Байрамбек Оралбаев сияқты келешегінен үлкен үміт күттіретін жасларымыздың саны арта берсін дейміз.